Шығыс Қазақстан облысында бюджет қаражатын пайдалану кезінде 41,5 миллиард теңгеге заң бұзушылық анықталған. Салдарынан 5 лауазымды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ өзге де өңірлердегі бюджеттік қаржына пайдаланудағы заң бұзушылықтарды анықтаған есеп комитеті аталмыш облыста 3,3 миллиард теңгенің тиімсіз жұмсалғанын анықтады. Батыс Қазақстан облысы бойынша жіберілген кемшілік 25,3 миллиард теңгеге жеткен. Мұндай көрсеткішті сынаған есеп комитетінің басшысы облыс әкімдеріне жұмыс істемейтін қызметкерлерден арылуға кеңес берді. Үш облыста тіркелген заң бұзушылық фактілері бір-біріне ұқсас. Демек, мұндай кемшіліктер жүйелі түрде болып жатады. Алдын алу үшін бақылауды күшейтіп, жауапты кадрларға жаза қолданып отыру қажет.